Қазақстандағы республикалық жолаушылар бюросының қорытынды бөлімі, яғни ақтық мәре сайысы бүгін сіздердің назарларыңызда. Біз сайысымызды бастаймыз. Сіздердің қошеметтеріңізбен Қазақстан Қазақстандағы республикалық жолаушылар лига финалдық сайыста қатысатын командалар. Ақтөбе облысы Алға ауданының құрамасымен командасы Алға Ақтөбе. Финалистері бүгінгі ойында да өздерінің бақтарын сынап өтеді. Аяса Шымкент. Қарыздар құрамымен транс болыңыздар. Бүгінгі сайыста алғаш рет, дегенмен осы бір таныстығымыз, осы бір сайысқа келу арқарай жақсыдығын үмітпен сіздердің таныстырып өтейін. Қазақстан телерадио компаниясының бірінші орынбасары Дәурен Әбдіхамитов мырза. Қазақстан республикасы мәжілісінің депутаты бірнеше рет ойынға келіп, қазы алқасының мүшесі болған, бүгінгі ойынға да әдейілеп ат басын тіреп отыр Нұртай Сәбілян мырза. Қазақстан телерадиодағы баспасөз қызметінің басшысы, КТК телеарнасы Астана өкілдігінің басшысы Дина Төлепбергенова. Қазақша телеарнаның жұлдызы Астана Кезет Қазақстан құрамасының белді ойыншысы Қабада Тұрсынбек. Және Қазылар алқасының төрағасы жыл бойынғы барлық ойындарда Қазылар алқасының төрағасы болып келе жатыр. Қазақстан телерадиодағы вице-президенті Жомарт Әбішев мырза. Бүгінгі сайысымыз жалпы біздің шығармашылық деп аталады. Ел іші, өнер кеніші, бес сайыстан тұрады. Сәлемдесу, сұрақ жауап, стэм, капитандар сайысы және әуелде үй тапсырмасы. Олай болса, командаларға сәттілік. Бірінші оқ өздерінің сәлемдесуімен ортада Ақтөбе облысы Алға ауданының құрамасы Алға Ақтөбе. Ақтық мәре, әйтеуір бұл күнге де жеттік ау. Біреулер үшін Астанаға соңғы рет келудің сылтауы болса, енді біреулер шіркін бәйтеректі көрсін деп армандап келеді. Ал мен болсам өз ғашығымды іздеп келдім. Егер сіздер рұқсат етсеңіздер, әнші болмасам да алғашқы әнімізді сіздердің әрине рұқсаттарыңызбен осы жерде отырған ең әдемі, ең сұлу, ең көрікті қызға арнаймын. Ешбір ғажап қызықтырмас менің жанымды, сен қасымда болмаса өмір азап солғында жүрек шалымды, сен қасымда болмасам күнде күліп тамылжымас қандақпайды, сен қасымда болмасам күнде күнде тағылар мұны шашпайды, сен қасымда болмасам. Yeah.
жаман еркектің есіктегі басын төрге сөйлейтін әйелдер, баламыздың анасы болған әйелдер, ұрпақтарымыздың жалғасы болған әйелдер, о арулар, сендер бір қолдарымен бесік тербеткенде екінші қолдарымен әлем тербеткен асыл жала алдыңды. Қандай тақырыпты әңгіметтік деп? Дүстемін, не қо? Жаңады, Динаға сендер гүл сыйладыңдар, мен ойыншық сыйладым. Осы кезде залда келіншегім отырып та, артым жауап тұрған мұна. Жақсы, қандастар бүгін артында не ма? Иә! Астанада ма? Иә! Қазақ КВН-ді жасасын? Иә! Бұл жастар Қазақстан болашағы ма? Иә! Қазақстан жасасын? Иә! Қазақстан дамыған елменің қатарына қосыла ма? Иә! 21-ші ғасырда қызметтердің экономикалық дамыған заманда адамдар космосқа ұшқандықтан компьютерлерден келін негізі қалған кезде қайратты көздерінде отайындар, жүрегінде жалындар, мен жастарға сенемді ақынаған жылап кеткенде Қазақстанның болашағы осы біз жастарын қолында емес па? Жалпы, құмат достар, мінекей ғылым мен техниканың дамыған заман деп жатырмыз. Адамдар бір-біріне деген хаттарын қазір ұялы телефон арқылы SMS-пен жібереді. Сонымен Есен ағаның бүгінгі әділ қазылар алқасына жіберген SMS хаттары. Бірінші қат Жомарт аға сізге келіпті. Жөке, бүгін сағат 6-да конгресс холда кездесейік. Сәлеммен Есен. Ал енді мынау келесі бір SMS. Есен, амансың ба? Мен Үржар ауданында сайлаушылармен кездесудемін. Мен келсем де келмесем де Үржар жауап береді. Үржар алға, Үржар әрқашан бірге. Келесі үшінші SMS. Дәурен ағаға қойылған. Дәурен, сағат 6-да жюри боласың. КВН-ге кел. Ағына келесесіміз, мына сіздің жүрейдегі орныңыз Тұрсынбекке кеткен ғой мына өзің. Ал енді мінекей жігіттер, соңғы SMS. Айналайын Дина, бар ойыңды жина, жүген сияқты үлкендерді сыйла, КВН-ге келсең екі езіңді жима, ертең сағат 6-та конгресс холда кездесеміз, сәлеммен Есен ибн Сина дейді екен. Жаңбыр жауса, жер ырыса, батыр туса, ел ырыса. Ал нағыз батыр қандай болмақ? Алды ке? Не істеп атсың? Алды ке? Көрмей тұрсың ба? Қайдасың, ойбай. Олимпиадалық ойындарға қатысатын едім, соған дайындалып жатырмын. Қандай түрінен? Көрмей тұрсың ба? Ауыр атлетика. Оған штанга көтеру керек, сен аладорба көтеріп тұрсың ғой. Енді дұрыс қой, олимпиада Қытайда өтеді ғой енді. Қымбат достар, осы отырған баршамыздың көбісіміз жалпы эстрада жұлдыздарына еліктейміз. Бірақ сол эстрада жұлдыздарда өздерін біреулерге ұқсатады екен. Енді сіздердің алдарыңызда бұрын соңды болмаған, бізден кейін біреу қайталайды деп те ойламаймыз. Қазақ эстрада жұлдыздарының ерекше бір хит парады. Қарсы алыңыздар. Әзіл тойын тойлаймыз. Ән шырқамай қоймаймыз. Нұрлан Абдуллин ағамыз осы шірекке ұқсаймай деп ойлаймыз біздер. Гитарамен ән салған, әніне жұрт тамсанған. Отпен ойнау қауіпті. Сейфуллин жолбарыс әншіміз ол да өз бауырларын тауыпты. Бәрі де оның досындай, толықтарға қосылмай. Гитарасының ауырлығынан ба білмейміз, әйтеуір ұлықпан жолдас қазір осындай. Айтсақ егер жасырмай, Бибігүл апа асылдай, кім біледі біздің Бибігүл апамыз болған шығар кезінде дәл осындай. Кеш қымбат достар, бүгін мінекей біздер тікелей эфирде премьер-министр Нұрмырзамен сұхбаттасқалы отырмыз. Премьер-министр кімде келе жатыр ке? Қош келдіңіз, құрметті премьер-министріміз. Жалпы, құрметті премьер-министріміз, осы қазіргі атқарылып жатырған жұмыстарға, қызметтерге нақтылы тоқталып кетсеңіз. Рахмет, құрметті әріптестер. Енді біздің атқарып жатқан істеріміз елбасының тапсырған тапсырмалары, үкіметтің бағдарламаларын орындау мақсатында көп деген шараларды жүзеге асырып, оларды қадағалау, бақылау,
Судан кейін көп деген істер жасалып жатыр ғой. Ялпы аға, ахуалың жақсымы сіз? Рахмет, рахмет, өзіңізге қандай? Рай жақсы, қандай жақсы. Қазақ халқы сөзге шешен, сөзге шебер халықпыз. Алдарыңызда ерте-ерте-ертеде қазақ ғұламалары нақыл сөз шығару үстінде. Бір, білекті бірді шығар, білімді мыңды шығар. Екі, қошқардың басы бір қазанға сыймай. Үш, ер жігіттің үш жұрты болады. Төрт, төрті түгел болса төбедегі дер. Бес, айдағаны бес ішке ысқырғы жел шығар. Алты, алтау ала болса алыстағы кетер. Жеті, жерден жеті қоян тапқандай. Сегіз, сегіз қырлы бір сілі. Тоғыз, тоғыз жолдың торабында. Он, он деген оймақ. Он бір, он бір қара жұмбақ. Он екі, он екіде бір гүл ашылмаған. Он үш, он үште отау иесі. Он төрт, он бес, он алты. Онда он үштен әрі қарай жоқ па не? Жоқ, біз осымен шектеліп қалмауымыз қажет. Біз қалай болса да елуге жетуіміз керек. Бәлді бәлді бәрі өтірік. Енді келесі тамашалайтындарыңыз үкімет үйіндегі кезекті бір облыс әкімдерінің бас қосуы. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Бүгінгі біздің жиналысымыз, мақсатымыз облыстардағы жағдайларды білу, анықтау. Атырау, жағдай қалай? Мұнай. Мұнайды жалпы өндіріп жатырмыз, бірақ аз шамада. Сендер мұнай, мұнай деп икра мен балықты ұмытып кетпеңдер. Қарағанды, жағдай қалай? Жақсы, көмір көтеріп келеді күнін. Сендер бастықтарын үндісті қойып алып, индийский фильмді көруді қойындар. Алматы. Я, біз ғой. Не қылдыңдар, медеуді алып тастадыңдар ма? Алып атып, бәрін жайлап тазартып болып қалды. Алып тастандар, Храпуновты да алып тастандар. Жұмысқа келе қойып едік. Шымкент. Басеке, ассалаумағалейкум, тұрған қалай? Уағалейкум ассалам, қандайсыз, жақсысыз. Жалпы, қымбат достар, өткен жылы Қазақстан футбол біріншілігінде Астана футбол командасы чемпион болды да, Ақтөбе өздеріңіз білетіндей вице-чемпион болды. Дәл осындай жағдай Қазақ КВН-де де болды. Аграрка сарбаздары Астана чемпион болды да, біздер Ақтөбе вице-чемпион болдық. Бір байқап қарасақ, бұл да бір өзіндік заңдылық шығар. Ал биылғы жылы өздеріңіз білетіндей Ақтөбе футбол командасы чемпион болды. Үмітсіз шайтан дейді. Негізі заңдылықтың сақталғаны дұрыс болар. Бәрекелді, кезекте Қарағандыдан келген қонақтарымыз, Қарағанды мемлекеттік университеті ұлдар емес КВН командасы. Жігіттердің қыздар әкетіп барады. Мұңайып қайтесің, сен бүгін ұшасың, кетесің, кубок Астанадан Қарағандыға жетесің. Еркектерден көп дейді. Ойбай, ойбай, бола берсін көп мейлі. Әйел деген әдемі ғой, әдемі. Бірақ оларға әлі ешкім кубок берген жоқ. Арамызда орыс бар. Қазақтарды орыстардан көп дейді. Ойбай, ойбай, бола берсін көп мейлі. Қазақтарым әдемі ғой, әдемі. Әдемілік бізге түк те етпейді. Маржан, бір нәрсе дейсің ба? 70 жыл бойы үндемей келдім. Бірдеңе айтайын дегенім ғой. Перизат, біз неге дұрыстап шырмамен шықпаймыз?
зергек емес, біз ширманың артына жасырынатын. Махаббатты ойлап тапқан қазақтар, осы қазақтар қызық. Бірдеңенің басын бастайды, аяғын тастайды. Неге? Егер соны аяғына дейін дұрыстап ойлап тапқанда, біз осылай 16 миллион болып жүрмес едік. Қазақтар, 50 дамыған мемлекеттің қатарына кірем десеңдер, жағымпаздықты қойыңдар, жюри, красавчик. Қазақстанда ес аға, Америкада ес аға. Алдыңызға кеп қалдық, кубыңды бер аға. Перизат, бізге ештеңе көрінбейді, жағдай не болатыр? Білмейм, сәл жымиды. Жігіттің жымиғаны сынғаны. Үмітің үзбе, Перизат, тұра бер. Тұра берер едім, бірақ білдей бір Қазақстан КВН одағының президентімен түрігіп тұрып сөйлескен ыңғайсыз екен. Қыздар, орындыға келіңдер. Жаңа түскен келін дейсіз, ұлып тағып тұрсыз, қыздан қысылмай бершін. Қалай, ыңғайлы ма? Перизат, ұят емес пе, ыңғайсыз ғой? Несі ұят, жас қой, тұра-тұрат. Ойнап айтам ес аға, ренжіп қалдыңыз ба, отырыңыз. Білдей бір Қазақстан КВН одағының президентімен жоғардан қарап тұрып сөйлескен ыңғайсыз екен, ес аға, сәл жұмыс. Алейкум, йоу, Қарағанды, келіп тұр міне алдарында Қарағанды нұралдары. Бүгінгі ойымда бізді қолдасын, қолдасын нұржаның әруағы. Біз қазақпыз, мұң өліп өтірілген қабыенді біз өнемі жанымен жүрегімен. Оу, сен қазақ қолсақ, сен бізді түсінесің, біз қазақпыз, аш қазақпыз, оны сен білесің. Йоу, рас-рас, біз шығам ұланға, Қарағанды келіп тұр бүгін міне сағыда. Олдар емес, оп, атам барып екерден, біз жеңемін, біз ұзамыз. Жасты ойын сіздерге күрдетерім деп ойлаймын. Салы келді көзіңіз қысақты мана қайтан. Бізді көрермен бұл соғындар біздерге. Жасты ойын біз сұлаймыз, біз сұлаймыз сіздерге. Арнұр, жағдай не болып жатыр? Түк көрінбейді. Білмейм, бір жігіт біздің қыздарға қарап жымиып отыр. Жігіттің жымиғаны сынғаны. Ес аға, сіз таң қалып отырған боларсыз, бұлар кімдер деп. Біз ұлдар емес командасы Астанада ойнағалы жарты жыл болды. Жөні түзіп бір жігіт қараған жоқ. Сондықтан қыздың қадірін білер Сарыарқаның серілерін ертіп келіп тұрмыз. Ерлі зайыптының арасына есі кеткен отырады дейді. Есті жігітсіз ғой, ес аға, орныңызға барыңыз. Олармен өзім сөйлесем. Өй, тоқтаңдар. Жарты жыл болды Астанаға кеткендеріңе. Ал үй шаруасы мәйлансатын үйде келін қалған жоқ. Жетеуіміз жеті үйдің жеті пешінің түбінде шоқиып-шоқиып отырамыз. Ана енемнен ұят болды. Осы ол үйдің отымен кіріп күлімен шығамын. Енені былай қойғанда ана қорадағы сиырдан ұят. Тағы келдің ба қызыл желегіңді алып қатып ұсап деп қарап тұрған сен? Оны бұлай қойғанда, қазір біздің балаларымыз бізді папа емес, мама дейді қой! Сендер қалада жүріп ауылдағы жаңалықты естіп отқан жоқ шығарсыңдар. Бірақ ана біздің ауылда сиыр саудан жарыс өткен. Соған 30 қатынның арасында мен қатыстым сенің орныңа. Білемесең, чемпион болдым мені. Айттың ғой менің бай молодец деп. Өзіме тартқан. Көрсетші Сюзанадан сүтті қалай алатыныңды. Сол! Өй!
көрдіңдер ма? Менің Сюзанам ақырғы тамшысына шекті бере түстін. Менің Сюзанам красавчик. Менің Сюзанам молодец. Сюзана. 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 Сюзана керемет. Оу, керемет. Айтым ғой, біздің елдің Сюзанасы да жігіттері де керемет. Осындай керемет жігіттердің арқасында керемет қыздар, керемет сахнада, керемет өнерлерін көрсетіп жүр. Құрметті көрермендер, құрметті әділқазылар алқасы. Ақтөбе жолға шықса, бүкіл кіші жүз атқа мінет. Ақтөбе алға чемпион болса, бүкіл кіші жүз ат шаптырып той жасайды. Шымкент айса жолға шықса, Астанадан бүкіл Шымкент болып қарсы алады. Шымкент айса чемпион болса, бүкіл Қазақстан той жасайды. Ұлдар емес Қарағандыдан атқа қонса, жолын орыстар кесет. Егер құрметті әділқазылар, құрметті көрермендер, онсыз да қазақ аз жерде қазақтардың еңсесі биік жүрсін десеңіздер, ойланыңыздар. Біз елімізге жерге қарап қайтпайық. Бәрекелді, кезекте сәлемді сөзді аяқтайтын Айса Шымкент. Рэкетер фильмінен үзінді. Когда никого рядом нет и не будет поддержки, нет времени думать и нет времени мешкать, когда стоишь на топливом украине. Салам алейкум, Руслан братан. Салам алейкум, Саям братишка. Привет, девчонки! Hi. Рассказывай! У нас сегодня финал. И в чем проблема? Алга Ахтубе. А это что за команда? Ну, олар КВН-ге шығатта тойдың сөздерін айта береді. Онда сен оларға айтып бар. КВН той емес. КВН-ді басқа нәрсе айту керек. Тойдың сөзін тойда айтады. Ша, минутку. Аташка! До конца игры даешь им второе место. На этом закопали, сбрили и в армию отправили. И чтоб терпило, порожняк было, да? Братишка, не терпило порожняк, а потерпело поражение будет. А там, блин? Такого фильма не было, мы сами придумали. Еще какая проблема? Закопали. Закопали. Еще что за проблема? Ударами с Караганда. Угу. А это что за команда? Ну, олар шығатта, жігіттерге тисет. Жігіттер мандай, жігіттер мандай. Одан кейін олардың басты сөзі, Шымкенттен неге тек қана мықтылар шығады. Енді дұрыс қой, Шымкентте тек қана мықтылар шығатына біз кінәлі емеспіз ғой. И тебе скажу одно, братишка. Ұлдар емес Қарағанда и Алға Ақтөбе для нас, для шымкентцев не авторитет. Для чемпионцев авторитет только один человек. Кто? Дина Толепергенова. Почему? Потому что она тоже из Чемпента. И еще мировая баба. А егер Алға Ақтөбе мен Ұлдар емес Қарағанда көмбей жатса не істейміз? Онда сен оларға айтып бар. Дит айрамын. Дәл солай айтып барайын ба? Дәл үйтіп бар. Дит айрамын. Ё-майы, орысша нормально сөйлейді екен. Айтын мен саған оны сөйлеймін. Финал, оппа! Финал, оппа! Шымкент, оппа! Шымкент, оппа! Сұлу қыздар, Айсаны қарса.
Сонымен біздің команда Астанаға келгенше небір қызықтардан өтеді. Сонымен біздің команда таңғы сағат 9-да теміржол вокзалында. Сержант Асилов. Саламатсыз. Патрульдік полиция. Так, сіздер қай жақтан сіздер? Шымкенттен. Не, шымкенттіктер осы сіздердің асылыңыздан су шықты ма? Не болды? Білмеймін ғой, біртіндеп Астанаға келіп жатсыздар. Кім Астанаға келіп отыр? Сіздер? Біз Астанаға Шымкентке келіп отырмыз. Сонда қалай? Мысалға Алматы бір, Алматы екі бар. Сол сияқты Шымкент бірде Шымкентке келіп жатырмыз. Тоқташ Арсан, кеше командамен жиналып бір 30 өткіздік қой. Сол отырыста телевизордың алдында шыққан әдемі қызды ұстап алдым мен. Қалай екен Мади? Онша сүйсамайды екен. Қайсы анау терезенің жанында жатқан ба? Терезенің алдында әдемі қыз жатты ғой. Шашы жетпеген ба? Иә, шашы әдемі. Жынды, о мен ғой. Амантай қажы кешке жұмыстан үйіне келіп, үйіндегі жағдай. Аттан! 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 Эх, атне! Ет асып қамырауға түсіп қойдың ба? Қалай істеймсе оқтауды алып кет, қағасын алып басты. Кет кеге! Өмірден түңілген адам. О, пенде! Сен өмірден түңіліп жүрсің ба? Сен біздің қатарымызға отыр. Мә саған ақша. Саған машина керек па? Иә. Міне саған машинаң кіріп. Рахмет. Біздің сағымыз күннен күнге өсуде. Саған үй керек па? Мә саған үй. Рахмет. Аға осы сіз Аладдинсіз ба, әлде джинсіз ба? Біз йогвамыз, жүрмізге, жүрміз. Сонымен біздің команданың жаңалықтары. Кеше ғана бетбетеле бағдарламасын жүргізушісі Бергуали үйіне келіп, келінінен таяқ жеп, бұдан былай қара бетбетеле бағдарламасын жүргізуде. Шаштың бағасының 75 болған естіген депутаттар бұдан былай құр отырмайды деп шаштарын өсіруде. Ал енді сенсация! Біз биліге 4 тонна көмір түсірдік! Екінші сенсация! Бәріміз барып сол көмірді қаптадық! Тақиялы періште кинофильміне Айсаның көзқарасы. Одиссей, Одиссей, почему ты не шла бы домой? Одиссей, Пенелопа Крузға звондаса. Одиссей. Қыздар, жігіттер керек па? Любойын таңдаңдар. Қазақстан жолдарына көңілі толмаған бір отбасының даму эволюциясы. Папа, әке, осыны біздің жолдың бәрі қотыр. Балам, бұл жолдар әлі келешекте бәрі жақсы болып тегістеледі. Бұл жолдардың бәрі уәдеде, есіңде болсын, балам. Дәл осы отбасы 20 жылдан кейін. Әке, есіңізде ме, мына жолдың бәрі теп-тегіс болады деп маған уәде берген едіңіз ғой. Есімде, балам, бұл жолдардың бәрі жақсы болып тегістеледі. Құдай қаласа. Дәл осы отбасы 40 жылдан кейін. Ата, ата, осы Қазақстан жолдан немене қотыр, қотыр? Балам, атаңды мазалама. Сөзің аузыңды, қолыңдам немерем, братишка. Қарашы, бұл жолдар ата-бабамыздан келатқан жолдар ғой. Осы бұлай, бұл жолдар әлі келешекте бәрі жақсы болады. Байымдама, естеріңде болсын, балам. Дәл осы отбасы 80 жылдан кейін. Ай, балаларым, мен кет бара жатырмын. Ай, әке, ақыры кет бара жатыр екесін, мынау жолдар не болатын, айтып кетсай айналайын. Қазақстанның тегіс жолдары бәрімізге мәңгілік арман болып қала береді. Жігіттер, мен бүгін айтпасам болмайды. Мен бүгін ол сөзді айтам керек. Мен бүгін айтам ол сөзді. Жалпы
сіздің орнынан тұрып тұрған дұрыс. Тұрсынбек, орныңнан тұр. Сен менің жүрегімде түкпірін сезініп отқан, менің мәңгі сүйіп өтер махаббатым. Сенің нұрлы жүзіңе қарасам, бұл өмірге сен үшін келген секілдімін. Әсем ажарлы сұлуыңа бір тоер емеспін. Менің тас жүрегім жібітіп, жүрегіме махаббаттың нәзік гүлін еккен сенсің жаным. Бұл өмірде мәңгілікке қол ұстатып өтейікші. Менің мәңгі сүйіп өтер махаббатым. Дина, дәл осылай анау қызға айтсам, маған қарай ма? Сені шақырам, айналаға аппақ, ұшқан жылы келдім. Бақыт құшақтап, әрбір жанияға, бақыт әкелсін, шампандар атамас, жаңа жылда. Бәрекелді. Сәлеміз ұяқталды. Командаларды ортаға шақырамыз. Алға Ақтөбе, Ақтөбе облысы, ұлдар емес, Қарағанды және Айса Шымкент. Сәлеміз сәлемдес ұбынша 5 балл жоғары ұпай бірінші оп ортаға шыққан Алға Ақтөбе, ұпай сандары, қазір алғасы. 4, 5, 5, 4 және 5. Ұлдар емес Қарағанды. Барлығы 5 ұпай. Айса Шымкент. 4, 4, 4, 4 және 5. Сонымен сұрақ жауап. Бірінші оп, сұрақ қойушы Ақтөбе. Негізі өздеріңіз сәлемдесуден байқағандай, Қарағандыда қыздар көп секілді. Әжелеріміз айтатын еді, айналайын жылтырағанның барлығы алтын емес деп. Бірақ алдағы уақытта Қарағандының күйеубалдарының тең жартысы Ақтөбенің жігіттері, тең жартысы Шымкенттің жігіттері болса, пайғамбар да өз күйеубаласын сыйлаған дейді. Қазақта айтады, жаңа құданың алдына бас келсе, ескі құданың көзіне жас келер дейді. Ал жақында ғана Астананың Алматыдан Астанаға ауысқанына 10 жыл болды. 10 жылда қандай жаңалықтар бар? Алдарыңызда Ақтөбеден келген өсекші. Астананың Алматыдан Астанаға ауысқанына 10 жыл болды. 10 жылда қандай жаңалықтар бар? Көкесі, көкесі, қошқар қойдың шекесі, өзіңіз красавчик екесіз, көп сөйлеп нетесіз? Жақсы. Келесі сұрақ қоюшы ұлдар емес. Атом бомбасы жарылып, мал, жануар, адам түгел қырылып жатқанда тарақандар ғана тірі қалады дейді. Сіздердің ойларыңызша тарақандардан басқа кім немесе не тірі қалу мүмкін? Сұрақ. Берді, сұрақ қой. Атом бомбасы жарылып, адам, жан, жануар түгел қырылып жатқанда тарақандар ғана тірі қалады дейді. Сіздің ойыңызша одан басқа кім немесе не тірі қалу мүмкін? Енді сіздер сияқты секс атом бомбасы жарылса, тек қана Шымкенттіктер тірі қалатын шығар. Атом бомбасы жарылып, мал, жан, жануар, адам түгел қырылып жатқанда тарақандар ғана тірі қалады дейді. Сіздің ойыңызша кім немесе не тірі қалу мүмкін? Перизат, негізі атом бомбасын қоя тұр. Мына мен жарылсам бар ғой. Мына мен жарылсам бар ғой, ә? Тарақанда қайда қалған білмей қалатын шығармыз. Сұрақ қойшы, Айса. Негізі осы чемпионаттың басында 12 команда болып бастадық қой. Сол уақыттың ішінде бірімізге қаншама сұрақ қойып қинадық, бірақ менікі бүгін сұрақ емес. Үш командаға да финалда сәттілік тілеймін.
Үш командаға да финалда сәттілік тілеймін. Қыз деген қауым әдегенге мәдеп тұрады, біз де сәттілік тілейміз. Сұрақ емес, үш командаға да финалда сәттілік тілегім деп тұр. Негізі сәке, қазақта айтады, екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деп, ал үш қошқардың басы бір кубікке қалай болғанда деп сыймайды. Бұл жерде екі қошқар ғой. Үш қошқар. Онда қазақ қаза кезек берек Тұрсынбек. Бір сұрақ қойшымыз. Красноярскіде жақсы көріндің. Астананың суына да кеп бай. Ал енді мынандай сұрақ. Қазақша КВН-де енді КТК деп жатамыз, е? Көңілді тапқырлар клубы. Ал енді мына қазақша КВН-де мына КВН деген сөз нені білдіреді? Негізі КТК, көңіл тапқырлар клубы, ал қазақша КВН-де мына КВН деген нені білдіреді? Қазаншының еркі бар, қайдан құлақ шығарса, оны есі ағадан сұраңыз. Сичан, КВН деген нені білдіреді? Қазақша КВН-де. Бұрын осы сұраққа сен өзің жауап бергенсің да? Ты свои приколы не пихай, дед Мазай, хорошо? Алдан, КВН нені білдіреді қазақша КВН-де? КТК, көңіл тапқырлар клубы. Жақсы, Дина, сұрақ бар ма? Көрермендерден сұрақ болса, жылдам әрі нұсқа. Үкенттіктер, сәлемесіңді. Иә. Үкенттіктер, бүгін бағаларыңды көрдіңдер, аздау, гүлге ақша жетпеді ма? Гүлге емес, боксерский перчатки жетпей жатыр. Үкенттіктер, бүгін бағаларыңды көрдіңдер, аздау, гүлге ақша жетпеді ма? Бұл сұрақтың бізге қандай қатысы бар? Және, Перизат. Шымкенттіктер, қазіргі бағаларыңызды көрдіңіз, гүлге ақша жетпеді ма? Сіз Құдайға рахмет айтыңыз. Жүриде бірақ төмен етекті адам отыр. Егер шымкенттіктер біздің командаға гүл беретін болғанда абырой айрандай төгілетін еді. Және соңғы сауал. Кеш жарық, өздеріңізге белгілі, жақында Астанада мегацентр ашылды. Және Алматы қаласында бар, және Шымкентте бар. Алматы мен Астана белгілі, олар бас қала. Неге Шымкентте мегацентр бар? Алматы мен Астананы ұстап тұрған мафия шәкірттеріне де бірдеңе қалдыру керек болды ғой Шымкентте енді. Неге басқа қалалар емес, Шымкентте мегацентр бар? О, Құдай! Неге Ақтөбеде бар мегацентр осы жерде айтылмайды? Неге басқа қалаларда емес, Шымкентте мегацентр бар? Негізі былай қарап отырсақ, бұл сұрақ жауапты тек қана Шымкент туралы болып жатыр ғой. Бұл жерде нені білдіреді? Ол шымкенттіктердің мықты екенін білдіреді. Ол дұрыс деп ойлаймын. Және бағана біз қайталап кеттік қой, бұл Астана емес, бұл Шымкент 2, Ақтөбе Құдай қаласа Шымкент 3 болады. Рахмет. Жақсы. Сонымен сұрақ жауап аяқталды. Жоғары балл. Алты ұпай қазір алқасы жұмысына кірсе, командалар сіздерге рұқсат. Келесі конкурсымыз үш таған, яғни орыс тіліндегі баламасы STEM деп аталады. Бірінші рет ойнағалы тұр, биылғы маусым бойынша Қазкөн фильм ұсынады. Үш таған бірінші болып ортада АЕСА командасы, дегенмен бірінші біз қазір алқасының ұпай сандарына кезек берсек. Мына қағаз бойынша АЕСА жоғары балл 6 ұпай. 4, 5, 4, 5 және 6. Ұлдар емес Қарағанды. 6, 6, 6, 4 және 4. Алға Ақтөбе. 5, 5, 5, барлығы 5 ұпай. Сонымен үштаған ортада АЕСА. Әлем жұлдызы Дженнифер Лопес бір жерін сақтандырған сияқты,
біздің Қазақстанның эстрада жұлдыздары да еш жер сақтандырмаса да бір жерлерін сақтандырып жатыр. Сонымен сақтандыру компаниясы. Кіре беріңіз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Мен Жігіттер квартетінің солисті Айдармын. Мен сол Жігіттер квартетінің жігіттігін сақтандырсам деп келіп отырмын. Ай, осы болмайды ау деймін. Неге? Өткенде бір ретте Дауыс Интернешнл деген қыздар тобы келген. Сақтандырайын деп болмады. Келесі. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Ал мен ана пишика долстағы Николямын. Мен өзім біріншіден өзім фигурам сақтандырмақшым, апай деймі. Екіншіден мен өзім Қазақстанның шоу-бизнесін көтергім келеді. Ал және де үшіншіден мен өзім Қазақстанның эстрада жұлдызы болғым келеді. Фигураңызға базар жоқ. Бірақ та бізде шетелдің әншілерін сақтандырмаймыз. Екіншіден бізде шоу-бизнес емес, бізде той-бизнес. Ал үшіншіден бізде әншілер сәл жартылай жалаңаш киіп, екі өлең айтса, бұл звезда боламайды. Сонда сіз мені шетел азаматы деп отырсыз ба? Я. Сіз менің фамилиям мен тегімді сұрасаңызшы? Ал кімсіз? Шукеева Николь Өмірзаққызы. Чечен, ұрбай мен, бұл че? Отыр, жұмыс басталып қалды. Басталып кетті ма? Басталып кетті. Келесі! Келесі! Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен Мадина Садуақасова. Мен өзімді сақтандырайын деген едім. Мен сақтандырам. Өшін өткелі ғана Алмас Кешкенбаев сақтандырдың ғо? Сақтандыр шоу. Біз сақтандырамыз. Сіздерге көп. Жүріңіз, мен сіз қазір тез сақтандырып келем, жүріңіз. Сақтандырдым. Келесі. Жүнді бергілей. Мен әкшін шағыладым келесі деп. Ассалаумағалейкум халқым. Ал не дейміз мына екі жас бақытты болсын, өмірлер шүбірлі болсын. Кәнекей дүкол шапалақтар, құдалар ана жақты. Саламатсыз ба? Саламатсыздар. Бұл сақтандыру компаниясы. Сіз кәй жеріңіз сақтандырмасын. Жүргілікті дене мүшесін сақтандырады. Сіз кімсіз? Мен ба? Мен әнші Ерлан Малаевпын, әдет тойға шығып Еуропаппын. Онда әнші бар ма не? Бәйтерек тобында ғана ортасында тұрадым. Томпа, красавчик шығы? Мен сізді білем, анау ортасында тұр ойлан айтатын ау. Толық әйелсіз ба? Ерлан, кешір. Кешке таман вечер сайлаудың үйінде тартылыңдар, қыздар. Айтпақшыз, тәжеңізді сақтандырмақшыз. Мен бүкіл дене мүшемді сақтандырам ба деген. Өкінішке орай бізде срок өтіп кеткен тауарларды сақтандырмайды. Келесі. Саламатсыздар ма, мен Алмас Кешкенбаев. Алмас, біз сенен алдын ала кешірім сұрай салайық. Біз жасы кәмелетке толмаған қыздар сақтандырмаймыз ғой. Жүкен, естерім. Әпәдем қызды қапақ қойып. Алмас! Жоқ емес саған, өйтір! Анық үйдек бұл сөз айтамыз да кетеміз. Тұр! Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сақтандыру компаниясы ма? Я. Енді сен сөзің, сен айтасың. Сен айтасың ба? Айт! Вау-вау, ла-ла-ла-ла-ла. Вау-вау. Жынды, оны емес қой. Ақыл өзім айтсам. Біз өзіміздің арамыздағы махаббатымыз сақтағымыз келіп отыр. Кешіресіздер, сіздер кімдерсіздер? Мен Тоқтар Серіковпін. Бейбіт Жетіпәлі. Келесі. Мен Аяса Квен командасының мүшесі Сейдәлі Ербұланмын. Мен осы залда, бүгінгі залда болған шапалақты сақтасам деген едім. Не үшін? Дұрыс қой, сахнада Аяса ғой. Аяса Квен командасы өздерінің ұштағанын үстінде кезекте бізде Қарағанды. Ұлдар емес, Қарағанды мемлекеттік университетінің
өздерінің тапсырмалары. КВН фильм ұсынады. Ерте-ерте-ертеде бір байдың үш қызы болыпты. Стемнің шарты бойынша сахнада үш адам болуы керек. Сондықтан бай амалсыз қайтыс болыпты. Қыздар, әке дейтін әке жоқ, шеше дейтін шеше жоқ. Төрт қабырғаға... Стемнің шарты бойынша... Ой, кешіріңіздер, үш қабырғаға қарап осылай отыра береміз. Дұрыс айтасың, Перизат, күйге шығу керек. Біздікі мағап? Қыздар, менің сендер білмейтін жігітім бар. Ол мені аңсаған арманым деп еркелетеді. Өтіріп, адамның арманы сен сияқты аласа емес, мен сияқты бейіт болды. Қыздар, менің де жасырып жүрген жігітім бар. Оның шашы қандай? Сары. Көзі қандай? Көк. Таста оны. Шаш сары, көз көк, бұлшындаған сөз көп, проблема көп болады. Сенің жігітіңнің бойы қандай? Дәл өзіңдікіндей. Қотыратқа қотырат, қасынсып отырат деген. Ал, Перизат, біздің жігіттерді сынауға шебер екенсің, өзіңнің жігітің қайда? Перизаттың басын айналдыратын жігіт әлі туған жоқ. Ал, Перизат, ең ерте дегенде сенің жігітің биыл туды дейді. Сен оған мама боласың ғой? Егер қазақтың әрбір қызы болашақ жарын бесіктен тәрбиелесе, бақыттан бас айналып жүре берсін. Жарайды, Перизат, еркектің қадірін білмесең білмей ақ қой. Бүйтіп отырып, отыра берші. Отырған қыз орын табады. Тоқта, үш рет. Дыр, дыр. Алло. Ой, жаным, қалың қалай. Иә, отыр ғой жанында, иә. Давай, жаным, пока. Динара, жаңа ғана сенің жігітің звондап саған сәлем айтты. Перизат, сонда сен не менің жігітіммен жаным деп сөйлеп қоясың ба не? Может, сен еще онымен сүйісетін де шығарсың? Ойбай, сенің жігітіңмен сүйісіп екі бүктеліп өлсін деп тұрсың ба? Осы кезде Перизаттан ақыл сұрауға үш ұры келеді. Бірақ Стемнің шартын қатты ұстанған Перизат ұрылардың екеуін ғана қабылдайды. Обайдың көрікті де ақылды қызы. Біз ұрымыз. Осы астананың бір банкісін тонауға келдік. Сызба келген бір жоспарымыз бар еді. Соған бір ақылыңды айтшы. Көрсетіңдер. Міне. Мына жерде біздің үй. Біз осы үйден шығамыз. Мына жерде рамстор. Біз оған кірмейміз. Неге кірмейсіңдер? Көктейін ақшамыз жоқ, сосын кіреміз ғой банктан кейін. Мына жерде Дәулет. Ол неге тұр ол жерде? Тұрды остановкада, автобус күтіп темек тартып нең бар енді? Ары қарай. Вообщем, мына жерге келеміз, мына жерде рамстор. Сенің бір жоспарыңда неге екі рамстор? Ана жерде боп кетті ғой рамстор сенде. Боп кетті ме? Өзім білем не салатынды, маркер менде. Мына жерге келеміз. Мына жерде міне, Шымкент кафесі. Біз оны бейтті байланып өтеміз. Жоқ, қызық екесің, сен неге оны бүйтіп айналып өтесің, неге бүйтіп өте салмайсың? Тағы да қайталап өтейін, ол Шымкент кафесі. Біз болса Қарағандыдан келіп тұрмыз, бізді ол жерде ешкім бүйтіп өте салмайды. Сондықтан бүйтіп айналып өтеміз. Мына жерге келеміз. Ол жерге кірмейсіңдер? Вот бұл жерге кіреміз. Неге? Бұл жерге кіреміз, себебі бұл остановка. Біз ұрымыз, мынашама жол жүріп келген шаршаймыз, біраз демалмаймыз ба? Не болдың ба? Кет. Мына жерге келеміз. Мына жерде Титаник кафесі. Ол неге мынандай кіп кішкентай? Өйткені ол Шымкент кафесі емес. Мына жерге келеміз. Мына жерде банк. Міне осы банкті біз тонаймыз міне. Жоқ, сен қызық екенсің. Сен неге міндетті түрде осы банкіні тонауың керек? Үйдің жанында ғой тиіп тұрған нәрсе. Сен бар ғой ақымақ екенсің. Бағанадан бері бүйтіп, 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 сосын бүйтіп, бүйтіп жүргенше, мына жерден бүйтіп кіре салмайсың ба? Вот, сенің ақыл сұрап жүрген мен ақымақ екенмін ғой. Мына жерден қалай кіреміз?
Банктың есігі мына жағында ғой. Осы кезде үш орыс қататын, бір орыс келіп отырады. Адам санын толтыру үшін бір қазақ әйтеуір келіп отыра салады. Осы біз қазақтың қыздары. Осы сенге немене бөліне бересіңдер? Мен де командадамын ғой. Сен қазақтарға әңгімең бар ма? Қазақтар. Қазақтар. Орыстарды мойындауларың керек қой. Ең алғаш рет ғарышқа шыққан Юрий Гагарин. Ол орыс қой. Орыс. Сен Қорғалжындағы бақан білесің ба? Егер Қорғалжындағы бақы сенің Юрий Гагариннің ұшып бара жатқанын білсе, ол одан бір ұшып жететін еді. Урагедің қайдан алып еді? Қазақтарға бәрі бір ғой, әйтеуір қуып жетсе болды ғой. А сен Ксения Собчакты білесің ба? Ол ең әдемі, ең стильді, өзі бір светская львица ғой. Ол да орыс. А сен Бахан білесің ба Қорғалжында? Егер сенің светская львица Ксения Собчагын Бахан талпасын байқамай кіріп кетсе, мысық сияқты мияулауға да шамасы келмей қалады. Қазақтар, шындарымды айтыңдар. Өз араларында орысша сөйлесесіңдер ғой. Шын ғой. Сендер орыстар бар ғой, қазақтарды ерегістіре бермеңдер. Егер сендер бізді ерегістіре беретін болсаңдар, біз жаман намыстанамыз деп вообще орысша сөйлемей қоямыз. Қалай ғой қазақтар? Егер сендер орыстар бізді ерегістіре беретін болсаңдар, біз жаман намыстанамыз деп 50 мемлекеттің қатарына бірінші кіріп аламыз деп төбелерінен тырт-тырт түкіріп отырамыз. Қазақтар істемесе істейді ғой, ас болсын. Қыздар, мен қайтып келдім. Қайтқан малдың қайырары, отыра бер. Қал, мен мүлдем кеткен жоқпын. Сен келгеніңнен, кеткеніңнен стенге келіп кетіп пайда болғанда жоқ, зиян болды. Элизат, өзің отырып қалдың ғой. Отырған қыз кубок алады. Қымбатты көрермендер, стендтің шарты бойынша үш рет тоқтамай қол соғуды ұмытпаңыздар. Бәрекелді, және соңғы болып үш тағанды аяқтайтын Алға Ақтөбе. Таз КВН фильм ұсынады. Адамның ойына не келмейді? Блокбастер. Үш кемеңгер дүлдүлім ойлаған ел бірлігін. Ата тұрып ұл сөйлегеннен біз, ана тұрып қыз сөйлегеннен біз. Ата тұрып ұл сөйлесе ер жеткені, ана тұрып қыз сөйлесе бой жеткені. Үйленгенше қыз сөйлеп жігіт тыңдайды, үйленген соң жігіт сөйлеп қыз тыңдайды. Үйленіп біраз уақыт өтіп, екеуі бір-біріне әбден үйренген соң, екеуі қатар сөйлеп көршілер тыңдайды. Ел басына қиын қыстау күн туды. Ел қорғайтын батырлар керек. Ендеше кезекті батырларға берелік. О, сен кімсің? Мен Шапырашын Наурызбаймын. Ендеше мен Қаншығалы Бөгенбаймын. Иә, Қабанбай бай. Біз қайда бара жатырмыз? Елдің шетін жаудан қорғауға бара жатырмыз. Неше күн жүріп келеміз? Үш күн. Төрт сағат. Әлі алда қанша уақыт бар? Бір апта. Ендеше сен, Наурызбай, қоңыраттарға барып кел. О, сен кім боласың? Парвра Франса, Арамис. Ендеше мен Атос. Я, Портос. Онда Д'Артаньян қайда? Д'Артаньян қайда? Бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін демекші, махаббатқа толы қызықты жастық шақтарды еске алайық, достар. Мен шынайы махаббаттың қос шынарының бірі Төлегенмін. Я, Бекежан сол.
Аласапыран заман болып, тағы да қан төгіс болмай тұрғанда жақсылыққа ауысайық, достар. Мен Айманмын. Ендеше мен Шолпан. Я, бар, көті бар. Мен мынаның інісі боламын. Мен мынаның нағашысымын. О, құда бала, мен ананың қайын жұртымын. Өз жұртыңның жылы болады. Нағаш жұрты сын жылы болады. Қайын жұрты күн жылы болады. Үш жұрт қосылса ән жылы болады. Бағашамыз бас қосқан екеміз енеше бір ән салайық. Мен Алмас Кешкенбаев. Қайрат Төнтеков. Я, қапқарашқа. Супер старовцы, біздер нағыз шын әншілер сияқты ән салайықшы. Мен Сәкен. Мен Мейрамбек. Мен Мақсат. Я, Кенжебек. Мен Нұрлан. Мен Нұрмұқасан. Нұрмұқасан. Я, домбыра. Мен 2005-тің чемпионы. Байтерек. Мен Нүркенмін. Мен Сайлау. Я, Ерлан. О, сен кім боласың? Мен Қарағандымын. Ойла, мен Шымкентпін онда. А мен енеше өздерің білесіңдер Ақтөбемін. Біз қайда барамыз? Финалға. Мен Көстемесін 2005-тің чемпионымын. Мен Аграрка сарбаздары 2006-тың чемпионымын. Үмітсіз шайтан дейді, негізі заңдықтың сақталған дұрыс болар, е? Құрметті достар, енді бұл үш тағанның қазір ұпай сандарына кезек бермес тұрмын, отаға командалардың капитандарын шақырамын. Шымкент АЕСА командасының капитаны Асил Сейтжан. Алға Ақтөбе командасының капитаны Жылкелді Алдан. Және Қарағанды ұлдар емес КВН командасының капитаны Катя. Капитандар сайысын бастаймыз. Ортада Қарағандыдан келген аруымыз Катя. Астаналықтар. Бүгін ұлдар емес командасынан капитандар сайысына кім шығады деген сұрақ туындады. Нағыз орыс орыс емес, нағыз орыс домбыра. Орыстың жолы жіңішке, сондықтан ойнауға мен шықтым. Бүгінгі біздің тақырып жігітке жету өнерде ақ. Есаға, немене күліп тұрсыз? Бұл бізге қасы бар ма өзі? Жоқ па, айтыңшы сол. Жоқ болса, мен сіздерге өз проблемамды айтам. Менің жігітім бар. Ол бүгін осы залда отыр. Максим, орныңнан тұршы. Міне. Елге бір көрінші. Міне, мен жігітім осы. Қай жеріне ғашық болып жүргенімді өзім де білмеймін. Әңгімемді ең басынан бастайын. Бір күні аялдамада тұрсам, бір жігіт қасыма келіп, қарындас, сізбен танысуға бола ма дейді. Артыма жалт қарасам, орыс. Кәдімгі орыстың жігіті екен. Қазақша сайрап тұр. Біздің үкімет мұны естісе, таң қалатын шығар, бірақ бұл шындық. Қазақ тілінің құдіреті ме, қазақша сөйлесе, еріп кете берем. Таң ұстайыз, телефонымды бердім. Кешкісін заңдап тұр. Привет, солнце! Как дела, дейді? Қаным басыма шапты. Телефон тұтқасын қоя салдым. Ертеңе таңертең звондап тұр. Жаным, кешірші дейді. Айтып тұрмын ғой, қазақ тілінің құдіреті ме, қазақша сөйлесе, еріп кете берем. Содан бері бір жыл өтті.
Тура бір жол. Максим, шын ғой. Қазақша сөйлесе доспыз, орысша сөйлесе дұшпанбыз. Шын ғой, Максим, немене басын түсіріп тұрсың? Қазақ жігіттері сияқты шындықтың бетіне қарай алмайсың ба? Мұндоқаның ең қызық жері әттен. Кеше Максим былай дейді. Жаным, Москваға барай. Орыстың таза арағын іші. Сол күннен естелік болсын деп, қолына бриллиант сақина салып берейін. Ең қызығын ұмытып кеттім ғой. Түпті сүндетке отырғам деп, латан деп қояды ғой. Максим, сен қалай түсінбейсің? Мені Москваға апарғанша, қазақтың ауылына апарсайшы. Ағышсыз генше, қымыз ішкісейші. Бриллиант сақина салғанша, ата-ананды алып келіп, құлағыма сырға салып кетпейсің бе? Максим, мен сені кінәламай. Біздің мұндай шал қазақ болып жүргенімізге мемлекетіміздің саясаты кінәлі шығар. Мүмкін қазақтың өзі де кінәлі шығар. Егер қазақтың әрбір азаматы мына есаға сияқты өз тіліне құрметпен қарайтын болса, біздің махаматымыз мұндай проблема болмас еді. Отыра бер, Максим, маған саған, менен саған не керек екенін түсіндің ғой. Сонда айтарым, егер орыстың әрбір жігіті қазақтың бір жігітіндей болса, мен арманым болмас еді. А дальше я забыла. Ойнап айтам. Айтам бәрі де өз сөзім. Қазақ жігіттеріне кім жетсін. Рахмет. Қатя, кетпе, ортаға тұр. Ортаға тұр. Сейтсен сені күтіп атыр қазір. Жұл келді алдан. Капитандар сайсын. Ей, екен. Сонымен жігітке жеті өнерді аз. Бұл халықтың нақылы. Басқаларды білмеймін. Маған өнерлердің төресі болып, диет осты жабысты. Өрттірсті. Фигурам динамик сияқты болсын деп, неше түрлі диет ұстадым. Оған итермелеген біраз себептер бар. Біріншіден, асханаға барсам болды. Төрт порция бірінші. Төрт порция екінші. Төрт порция үшінші, сосын сегіз шай бар аржағында. Аяшылардан ұятта тек қана маған жұмыс дейді жасқанады. Біреудің үйіне қонаққа барсам болды, бір айлық тамағын жеп кетемін. Қонаққа барудан қалдық. Содан арықтауға бел байлап диет ұстай бастадым. Ең алдымен ораза ұстадым. Рахат, күні ой дым жемейсің, аш жүресің. Асқазан байғыз сені боқтай, сілей, бәрін айтап. Бәрі бір қорытатын ештеңе жоқ, сосын түстен кейін бұрыннан бір қалып қойған майларды қорыта бастайды. Жинап қалған. Бірақ кешке ауызашарға келген кезде айттан бір үйдің бір айлық тамағын жеп кетті. Қысқасы көмектескен жоқ. Осын тағы бір диета таптым. Қазақша скотч дейді. Мәнісі былай. Қардың ашқан кезде аузын скотчпен жапсырып қоясың. Басында жақсы сияқты еді. Бара-бара 24 сағат бойы скотчты алып жүретінге шықтық. Мұрт өсіре алмайсың. Скотч жұлып алады.
Соған қарағанда әнөр тұрған қарындасқа да көмектеспейді ау негізі. Тағы бір диета таптым. Китайский дейді. Мәнісі былай. Қытайдың лапшасын аласыздар. Кәдімгі бич пакет. Ыссы суда қайнатып тұрып, қайнатып тұрып соған сал жіберіп бұқтырасыз жаңа лапшаны. Содан ана ыпысы буы бұрқыраған күйде әдемілеп тұрып күніне үш рет искейсің. Жеуге болмайды, уланып өлесің. Содан тағы бір таныстарым тағы бір диета берді. Шай ішу дейді. Мәнісі былай. Қарның ашса шай ішесің. Тағы қарның ашса шай ішесің. Су ішкің келеді тағы шай ішесің. Тағы бірдің істеген тағы шай ішесің. Шай ішкен деген жақсы ғой, бірақ өзекші болып кеттім. Е, өздеріңіз ойлап қараңыздар да. Ойлап қараңыздар өздеріңіз. Қарның ашады. Адам қарны ашпай тұрмайды. Шайды ішесің. Шайды ішкеннен кейін тер бұрқ ете қалады. Тер бұрқ ете қалған кезде бірден жарықтық әңгімеде бұрқырай бастайды ғой. Жігіттер, құлақтарыңа алтын сырға. Содан бері ашқан жаңалығым шайды көп ішетін қыздардың әңгімесі де көп болатын сияқты. Енді жалпы алған кезде тағы бір диеталар ұстадым. Бәрі де көмектеспеді, түрінен көріп тұрған шығарсыздар. Содан диеталар жинай-жинай мынандай кітап болды ақыр соңында. Дегенмен бұл кітаптың маған қазір пайдасы жоқ, маған пайдасы болмағаннан кейін сіздерге де пайдасы болмас деп ойлайын да. Енді тек бұл жерде менің айтатын бір ғана сөзім бар. Дина. Менің мына түріммен менің ана командаға толған ұзын бойлы арық жігіттердің қасында менің шансым жоқ сенің алдында. Үміт жоқ ешқандай. Оның үстіне үйленгенмін. Келіншегім әне отыр. Балам үйде. Осы жерде тек айта кететін бір нәрсем де, үйленгендігімді айттым ғой, мынау баланың ойыншығы ала кетейінші. Рахмет. Болды. Рахмет. Жылкерді алдан Ақтөбе. Енді капитандар тайсына ақтайтын АСКВ командасының капитаны Әсіліп Сейтжан. Дәл кеш құрметті қонақтар, қарсыластар. Негізі мына шымкенттіктердің әдеті ғой, тойға әрқашан да кешігіп келіп, ең соңында қайтатын. Сонымен айтып өтпеңіздер, сонымен бүгінгі негізі капитандар сайысының тақырыбы жігітке жету өнері де аз. Мысалға берілген уақыт 2-ақ минут. Ал мен ол 2 минуттың ішінде өзімнің жет өнерімді айтып үлгер алмайтын шығармын. Ал енді оны білу үшін жігіттерге айтарым, менің өнерімді білгілер келсе мені пиваға шақырыңдар. Ал егер қыздарға айтарым, менің өнерімді білгілерің келсе үйлеріңе қонаққа шақырыңдар. Сол кезде өзім жан-жағына көрсетіп беремін. Ал енді мысалға мен өзім туралы сөйлеспей, осы Қазақстан туралы сөйлессек, өнер туралы, болмаса аңыздар туралы, депутаттар туралы, сол сияқты. Мысалға өнер, жігітке жет өнер де аз дейді. Бірақ ата-бабамыз көп нәрсені айтпай кеткен сияқты да, мысалға ол жеті өнерге не жатады, оны айтпай кеткен. Мысалға алатын болсақ, мүсінші, ол өнер иесі. Мысалға бір тасталады, және сол тасты егеп, қашап, содан адамның мүсінін шығарып шығады. Мүсінін жасап шығарады да, ол өнерге жатады. Ал біз сияқты жігіттер адамнан адам шығарамыз да, ол заңды түрде өнер, заңсыз түрде залет деп аталады. Неге онда ол өнерге жатпайды? Және де мен осы сахнаға ұлдар емес командасының капитан Перзатты шақырғым келіп отыр. Перзат, рұқсат болса. Осы дұғыл шапалық қойсаңыздар болады. Перзат бір ойында айтқан болатынсыз сен бізге. Жігіт деген түбіт. Түбіт деген жүн. Жүн деген қой, қой деген тупой дегенсің мысалға. Сен қазір сол қой деген тупой дегенге келсесің ба? Мысалға мен өзім келсем, қой деген тупой. Мысалы, сен өзің келсесің бе? Қойдың тупой екеніне. Қысқасы, малдың ақылды дегеніне сенген емес. Рахмет. Ал енді ол қой да екі түрге бөлінеді. Қошқар және қой болып. Мысалға, Перизаттың кім туралы айтқаны белгілі болып қалған шығар. Рахмет, Перизат. Ал енді сол біз бір топ Шымкенттің жігіттері жиналдық та, ол Перизатқа бір қарсы жауап жаздық. Жігіт деген түбіт, түбіт деген жүн, жүн деген қошқар, қошқар деген красавчик.
Мысалға, менің тағы да бір түсінбейтін нәрсе, мысалға, қазақта не көп? Мақал көп, жұмбақ көп, жаңылтпаш көп. Мысалға, мына бір жұмбаққа қалай қарайсыздар? Бір тоңқайтып, екі тықтым. Мысалға, жауабы мылтық. Жоқ, әзіл жоқ, ол халық ауыз әдебиеті. Жауабы мылтық. Ал болмаса, екіншісі, белі бүкір, алысқа түкір. Ол да мылтық. Мысалы, түк ұйқаспайды, мысалға. Осындай жаңылтпаш жұмбақтарын бәрін жинасақ, бізге Құдай қаласа, Камасутраның үшінші томын жазуға болады. Мысалға, қазір осы жерде тұрып, бір аңыз әңгіме есіме түсіп отыр. Ертеде бір жігіттің өзіне сенімді жауға мінетін тұлпары және де өзінің сүйікті қызы болады. Күндердің күнінде елдің басына күн туғаннан кейін жігіт өзінің мықты тұлпарын мініп жауға аттанады. Сөйтіп біраз уақыттан кейін жауды жеңіп еліне келсе, өзінің күткен сүйген қызы басқа біреуге күйеуге тиіп кеткен. Бұдан не туады жігіттер? Қорытынды, қыздар бізді бәрібір лақтырып кетеді. Оданша бәріміз бір ауыздан ауылға барып жылқы бағайық. Мысалға, бұрынғы жастар Құрманғазыны тыңдаған. Ал қазіргі жастар Энрике Иглесиасты тыңдайды. Мысалы, ол бұрынғы жастар да Энрике Иглесиасты тыңдайтын еді, бірақ ол кезде MP3 болмағанда. Айырмашылығы солақ. Мысалға, ал енді мен ұзақ созбай қояйын. Өйткені 2 минутында бітіп қалған шығар, бірақ енді мен соңғы сөзімді билік басындағыларға айттым деп отыр. Құрметті билік басындағылар, біздің ата-бабамыз қазақтың жерін ғасырлар бойы квадрат метрін пәленбай мың доллардан сақтау үшін қорғаған жоқ. Рахмет. Әлгіде, Катя, Сейтжан және Алданға деген қошеметтеріңіз шығарып салалық. Және ең соңғы конкурсымыз әуенді үй тапсырмасы. Бірінші оп ортада АЕСА. Және Байсандарына кезек берелік, қазір жігітке жетінер аз, капитандар сайысы, ағаз бойынша айта берейік, АЕСА. 4, 3. Олдар емес, Қарағанды. 4. 4 және 4 бай. Алға Ақтөбе. 4, 3. 4 және 3. Соңғы конкурсымыз әуен үй тапсырмасы, өнерпаз болсаң арқалан, ортада АЕСА. Ерте-ерте-ертеде Қазақстан деген хан болыпты. Ханның Алматы деген қызы және ең сүйікті Күлкібегі болыпты. Уа, халайық! Арнайы не қазақша, не орысша түсінбейтіндерге? Саламатствуйте! Мүлден түсінбейтіндерге атствуйте салям! Сонымен ортаға менің ханымды өз сүйікті қызымен шақырамыз! Қазақстан ханы ортада! Хан ие? Және ханның Қапшағай деген кенже қызы болыпты. Пап, карта новый колод, заказ бер, пап. Алды ғой. Қызым, кет деймін саған. Пап, Алексей Шарк, $100 деген, пап. Қызым, кет менің хандығымнан. Ол құмарлық ойындарға өте құмар болғандықтан оны қаланың шетіне қуып жібереді. Күндердің күнінде хан қызы 45-ке келіп, нефтему поняткісі жетіліп, азанда ерте оянып, айнаға қарап боянып, қырынып әкесіне былай деді. Әке, маған мен күйеуге тиінші әке. Туу, әке, күйеуге тиінші. Тут есть младший, әкесі. Әкесі қызына көнген соң, біраз уақыт өтіп, хан ордасына қызына үміткер батырлар келе бастады. Сонымен менің ханымның қызына үміткерлер, қарсы алыңыздар, бірінші батыр. Ақтөбе батыры. Ақтөбе деген атым бар, батыр деген затым бар, арақ шығаратын зауытым бар, той домалақ болғанда арағыңды көтерем. Әй, менің ханем алқаш емес, менің ханем арақ ішпейді, менің ханем сорпа ішеді. Ханем, анау сізді алқаш деп отыр, лып-лып, ханем, лып-лып, бір шара қолдаңыз. Бере алмай ма, деймін қызымды. Ә,
Қызыңды бермесең берме, жігіттің көкірегінен итерме. Кет дегенсің, ит те кетер. Айхай, лама, сен маған кетіп бара жатырмын. Ақтөбеден ат деп етіп келіп едім мен осы Астана қаласына. Андай мындай дегенше. Аниет, айманет. Өл қалды ау дейін, ханием. Әке, әке, мынау кім? Өу, сен кімсің? Сол отқан барында бар екен. Шынды ма мынау? Ханием, соны мен келесі батырда қарсалайық. Сонау қып-қызыл ордадан келген қып-қызыл жарым. Қызыл орда батыры. Мен мұндамын. Қызыл орда болмайсың. Болмасам болмай ақ қояйын. Адам сол баняға түсінген жоқ сол. Қызым, бер, қайт бері. Қайт, тоқта. Мынау кім? Ой, бұл ханием, мен ұмыт кетіппін ғой. Бұл сонау, оң түсікте болып жатқан тірліктердің бәрін үстінен қарап отқан батыр. Қарсы аламыз. Шымкент батыры! Керек емес маған ақшаң. Керек емес ешкімге сенің ақшаң. Сонда сен Шымкент, бізді ақшамен сатып аламын деп отырсың ба? Или болмаса сен менің балдымда бас емейтіндей, соншама сен кімсің? Менің атым Шымкент батыр. По кличке Техас. Тыныштыршы, Көкшетау. Ханием, мынаның арқасы бар ау дейм. Қызыңды бересің бе, бермейсің бе? Бермеймін. Бермесеңіз бермей қойыңыз, өзбекше қыздар да тола бізде. Тыныштыршы, Көкшетау. Неде отырық жәнде? Қызыңды бересің бе? Сен маған келдің бе? Мағлет еткерді. Бермейді, мен соны қойы, қалай берем, берем, қалай берем. Возьми трубку, Чечня на связи. Да, мам. Қалай жатыңыз? Ой, мен жақсы қарсал. Ойламаңыз, маған қызым жеп берейін деп отыр. Сәлем айтып қойыңыз. Я, мен де бәрі жақсы, қызым беретін. Уайымдамаңыз, я, аламын. Жақсы. Не деп отырық сенде? Соғы қызыңды бересің бе, бермейсің бе, мен саған бермейім қызымды деп, сен қошай ай деп өзіңмен деп мені. Көше. Давай. Давай. Ханием, ұмытып баратырмын. Басқа-басқа Шымкент батырына беріп қоймаңыз. Олар сондай зұлым, қарақшы. Олар сен адамды аямайды ғой. Ханием! Әдіңіз! Әдіңіз! Өзіңіз тілеп аласын айттым ғой, бере салайық соған деп! Шымкент батырына! СМС келді домалап, көше бойын жағалап, кім сапшене оқиды солба, қатты болады е. Ханием, хат келді. Хат келді, ханием. Не деп? Не деп? Не деп? Кетші бар е. Кетші бар е.
Не депті? Кім жазды? Кет дей мен саған. Кет деп отыр ханием саған. Құрушы. Кет қал жаным, ханием қарасы аттың үстіне шауып барасы, құйрығыңнан шалкалист. Мен саған айтып отырмын құры деп. Кетеміз? Кетеміз. Мен кетем 45 жыл болды осы жерден. Жұмыс істеп жатқан түк пайда тапқан жоқпын мен кетем. Осы адам жасылық дейді. Ханием, баратын жерім жоқ қой. Ханием. Ханием, мен осы жерден тікелей пенсияға шығып кетем. Менің сүйікті күлкі бегім. Басекіреті декретке шығып кетем. Анам келеді сыңыра. Тас, тоқта. Ау, тоқта, ау. Мен сен әлі отырып көрмейді деп ойладың ғой, а? Я Шымкент атын сен маған тыныш бересің ба, бермейсің ба? Сонымен келесі батырды қарсы алайық. Көкшетау батыры. Басыйдың ханем алдыңызда. Бізде екінші Швейцария деп атайды. Бізде не көп, ағаш көп. Екеміздің ағаш бизнесмен айналысып келатқанымызға 3 жылдың көлемі болды. Бірақ әрине бұл жерде ағаш сылтау. Мен сіздің қызыңыз Алманы бір көргеннен ғашықпын. Алма жаным отын сылтау, бір көргеннен ғашықпын саған. Неге қарамайсың сен маған? Айтшы жаным қалай жаған? Батыр жігіт сен мені ұмыт. Super. You are grandmother, grandfather, grand sister. You are grand brother, super. You are mom. Okay, okay. I'm Uspokoyen. Anya, please sit down, please. Okay. No, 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 no. Oi, boy, I'm not new. Hey, mister! Hey, mister! Hey, mister! Hey, mister! You are dead, okay? Welcome to your license, Cardina. Water! For! Water! For! Water! For! Water! For! Water! For! Көкшетау, Ақтөбе, тез қызылорда ақша жинаңдар маған. Рат мүмкін ақша келсеңіз. Шымкент қашан тыныштық бересің маған? Құра! Бере! Бере деймін сендерге.
Шымкентте бұны алып қашу дейді. Тоқта! Тоқта! Тастана қызды! Барып өкезек бұдым. Қанием! Дәл өсі сәтті пайдаланып, мұна батырлардың арасында біреуін таңдауыз керек! Басқа батыр қалмады! Сонымен батырлар бір қатарға тұрып, менің қанемнің алда дзе бүгіп... Исін бас. Бас еңдер! Шымкент батыр, қайттан сен ба? Мына басыңда ғой сенің айуан. Ей, сен бар ғой, сен неменеге Шымкент тек қана жаманшылық нәрсе істейсің? Артында тек қана жаман сөздер, сен неге мен алдында бас емейсің? Қазақстан хан, сен мен тыңда. Бізде Шымкентте үлкен тұрып кіші сөйлемейді. Келіндері. Келіндері енелерін алдында орамал тағып жүреді. Ең басы біз өз салт-дәстүріміз таза сақтап қоямыз. Және де біз ана тіліміз қазақ тілінде осы уақытқа дейін таза сөйлеп келе жатырмыз. Мен сен алдында қорқағандықтан емес, сыйлағандықтан бас иіп тұрмын. Шымкент батыры, мен сендей әділ ер жүрек батырды ешқашан көрмегенмін. Ал қызымды, бақытты болыңдар. Сүйген жүрек өмірдегі тірек, күні-күні соғар. Арада біраз уақыт өтіп, өмірге нәресте келді. Сенің атың кім? Жүрсің деп тінім. Астана! Дәл осылай өмірге Астана келді. Сонымен құрметті көрермендер, бұл біздің Аяз Акөмен командасының чемпионаттағы соңғы ойыны. Мүмкін біз бұдан кейін Астанаға қайта келерміз, қайта келмеспіз. Бірақ сіздерді әрқашан біздің жүрегімізде қаласыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Біздің соңғы ойын жас келеді көзімізге. Бүгін финал, біздің соңғы ойын жас келеді көзімізге. Сайысымыз бітіп жатыр, міне көрерменден бізбен бірге. Бүгін финал, бізге соңғы ойын жақтайды көзімізге. Аяса КВН командасы бұлдырызылы жазғы бұлықтың егері бірнеше республикалық деңгейдегі ойындарда жүлделі орындан көрініп жүрген команда. Кезекте Ақтөбе әуендей тапсырмасы, алға Ақтөбе, Ақтөбе облысы алға құрамасы өз үй тапсырмаларымен. Мінекей соңғы сайысқа да жеттік. Жартылай финалда сіздер алғыда өлең жолынан тұратын әуенді үй тапсырмасын тамашалаған боласыздар. Ал қазір біздер қазақтың жаңылтпаштарын, қазақтың мақалдарын, қазақтың мәтелдерін қайта жаңғарттық. Біреуге ұнар, біреуге ұнамас, біреуге күлер, біреулер күлмес. Қазақ КВН-нің тарихында қалмасақ та, біздің жігіттер кітап оқып сауат ашты. Еркек достар, әйелдерді жөндеп күтіп бағыңдар. Олар қалғи жағыныңдар, жағыңдар толып жатыр өкініштің себебі. Әйел деген өте нәзік келеді. Әйел барда күйім бүтін көйлек көк. Әр қашанда тамақ дайын қарының тоқ. Тым мақтады артық кетті демеңдер. Еркектердің әйелдерсіз күні жоқ. Әй еркек! Рахмет қыздар! Әй еркектер! Кім айтты сендерге? Айтпақшы, мен еркектің рөлінде ойнап тұрмын. Елді мен де еркекпін. Әйелдің рөлінде ойнап тұр. Әй еркектер, кім айтты сендерге? Айтпақшы, мен жаңа ойлап қалмаңдар. Трансформатор. Транскрипция. Транс ысқырады деп. Әй еркектер, кім айтты сендерге? Қара ешкі мүжіген ағаш қайта гүлдемейді деп. Әй еркектер,
Кім айтты сендерге, бес бала көтерген әйел қайта көтермейді деп? Сырларым бар, кеудемде жырларым бар. Ұстатпайды, бірақ ол тыңдамайды. Көз бұрмайсыз біздерге, әй сұлу қыз, кербезденбей тұрыңыз, еркелеңіз, күліңіз, жарқырасын күніміз. Асты тас, үсті тас, біздің үй үші бәпті ұдаймас. Ембек әтсен ерінбей, тояды қарның тіленбей. Айдалада ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Ай, есік алды шоғайна, шоғайна теру оңай ма? Ұзын-ұзын өз келатыр, ұзын бойлы қыз келатыр. А, кесіп те? Жоқ. А, жылан. Жоқ. А, жол. А, дұрыс, екеуміз айқайласпадымыз. Жақсы келін келін, жаман келін келі сап. Қара сенім қарап тұр, қызын сенім жалап тұр. Біреу екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, он екі. Он екінің ішінде қызыл кесе менікі. Шеше, неше кесе сұмды кеше шеше? Білмейді шеше. Бір аптадан бері атаңның үйінде не қылдым? Есет ата ет асатар, ет асатса бес асатар. Чегіншек ат тебіншек, тебіншек ат чегіншек. Жақа жайда қамашай жатыр, жақа жайда қамашай, қасында жатын дәуағай бірдің едуге жарамай жатыр. Клары уклары, каралы, маралы, кларнет, мәсі. О, бұл не жу? Көрші деген біздей жақын адамдар, сен қуансаң, сен бірге сенмен қуанар, қайғыңды да бөлісетін әрқашан, әркес сенің мен табамын қасыңнан. Көрші, күйлі қуатсыздар ма? Қуаттымыз ау, бірақ сіз сияқты күйлі емес біз. Ә, немене, күрең ат жем жемей ма? Дегенде, дегенде, сұлу қыз ән салмай ма? Дегенде, дегенде. Әй! Құршы бар е, осыған байға дегенмен өкінем мен. Өкінем! Осы үйге келгеніңе өкінбесен, өкінбесен, өкінбесен. Әттең-ай, әттең-ай, күйің неттен қатеді-ай, алғаш сені көргенде тәттедің-ай, тәттең-ай. Тоқтатты, қанжын көкөт, кім жақтына екіміз байымызды айқыласпады. Өз, оны айтамды е, немене кесіндірсін кесені? Ой, ақ кемпірі ауылдың, жасы үлкен бәрінің түбедей боп тұр деге, келді міне әжеңіз. Мен типа кемпірмін да ұшырды. Ел құлағы елу дейді, он деген ойын жасы, 20 жігіт жасы, 30 орда басы, 40 қыздың жасы, елу ердің жасы, 60 асқар басы, 70 жардың шеті. Әй, ене! 80-ге келіп, секіруге дайындау. 90-ға келіп, тоңқай. 100-ге жет, отынеге кет. Кесін барда келін тап, надо будет менен артып келін тап. Ой-ой-ай. Осы келінді 30 жасқа келгенде ұлыма өзіме алып бергенім. Анашым, мұңайып кетесің. Бұл келініңді қоя қой, қайтесің, анашым. Мен де білмедім, аға шеттің жемістері балама деп, зәулім сарай үйлер салдың балама деп, айналайын-ау, ай, айналайын-ау. Неменеге мұнау не? Мені аз табайын, 15 мың, 30 мың табайын. Неге сен соның керегіңе жаратпайсың? Білем, мен мерам сайын шамал 100 грамдар қоям, айналайын-ау. Бірақ кінәнің бәрі сенен. Ана өзіңде көршіңнің балаларын қараш, караокеге өлең айтып отыр міне. Жап-жауында, кет дегенде, ит дегенде тұр. Ай, айналайын-ай, отан деген отбасынан басталмай ма? Отанның өзі шағын мемлекет, айналайын-ау. Әйелінің күйеуіне деген сыйластығы болмаса, күйеуінің әйеліне деген құрметі болмаса, ананың балаға деген баланың анаға деген махаббаты болмаса, келіні енесін сыйламаса, енесі келінін құрметтемесе, әудемейтін қазақ жоқ дейді, көршінің балдары дәл солай ән салмаса, сонда отан қайда, сонда шағын мемлекет қайда? Айналайын, бұның барлығы қазақи салт, бұның барлығы қазақи дәстүр, бұның барлығы қазақи заңдылық. Негізі заңдылықты сақтаған дұрыс болар, қымбат достар. Жалпы, қымбат достар, біздер бүгін мінекей ақтық мәреде Қарағанды КВН командасы, ұлдар емес КВН командасындағыдай ару қыздардың және де айысадағыдай сері жігіттердің біздің қарсыластарымыз болғаны біздер өте қуаныштымыз. Жеңу мақсат емес, бірақ енді жеңілуде жасат емес. Алға қазақтың арулары, алға қазақтың жігіттері дейміз. Алаш кегін куған, ерлерің ел үшін.
жаса мәңгі қазағымның жігіттері. Бір кілді алға Ақтөбе ТВН командасы. Команда бейілгі чемпионатты осы финалға жетудің өзі үлкен жетістік. Енді тағы бір сондай жетістікке жеткен команда Қарағанды мемлекеттік университеті ұлдар емес КВН командасы. Біз қыздар арбаққан елміз. Ешкімге тиіспей жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, намысымыздың адамдар баспасын деп, күн болып атқан елміз. Ардақты аналарыңыз бар, аяулы қарындастарыңыз бар, сүйікті жарларыңыз бар. Солардың атынан шыққан елміз. КВН-нің жеңісі шебер сөзде деп ұққан елміз. Өнерімізбен бәрінде жыққан елміз. Қыздар ордасы 2007 жыл. Тақсыр, датиш фантасиш. Датың болса айтиш. Сарбаздар дайын. Келсін. Орыс қысап майыспай дұрыстап отыр. Бүгін ұлы шайқа. Кіммен шайқасамыз? Еркектермен. Ондай мағынада емес. Жекпе-жек бола ма? Мауыңдың. Катя сарбаз. Привет, сарбаз. Сенің сарбаздарың қайда? Қарағандының барлық орыстарын шақырып едім. Ұлттық намыстар жоқ екен, ешқайсысы ермеді. Астананың орыстарын айтып көрсейші. Уважаемые, дорогие русские, казахский язык – это государственный язык. Это наш родной язык. Поэтому каждый из нас должен знать наш язык, уважать культуру и быт нашего народа. Десем, орыстармен қан дүшет шығар, Я, қыздар. Еркектер шайқасқа ішіп шығар, ал қыздар боянып шығар. Ендеше біз әдемілеп әнеп шығар. Біз әскерге барған жоқпыз, жоқпыз, жоқпыз. Себепі, себепі, бізге класқа стопия, стопия. Қалай! Бұл әнді неге айтты? Айтқанда Ақтөбенің жігіттері бізге алғаш рет келіп еді. Біз әскерге бардық. Бұл әнді неге айттың да? Бұл әнді айтқанда Ақтөбенің жігіттері бізге екінші рет келіп еді. Неге ән айтпай қалдың да? Ой, атаңын әлеттер содан кейін келмей кетті ғой. Қыздар, біздің арамызда іріткі бар. Еркектерді жақтайтын, еркектерге қарсы шықпайтын біреу бар арамызда. Ол кім? Мен білем. Кім ол? Мен. Қыздар, біздің істеп жүргеніміз дұрыс емес. Еркек дегенің ол болашақ әке емес пе? Еркектің жолы жіңішке. Жұмақтың өзі еркектің аяғының астында дейді. Еркектеріміз бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді. Біле білсеңіздер, қыздар, Хауа ананың өзін Адам атаның қабырғасынан жаратқан. Мен келіспеймін. Кім айтқан оны саған? Қазақта қабырғаң мен кеңес деген сөз бар ғой. Менімше керісінше, Хауананың қабырғасынан Адам атаны жаратқан. Оны қайдан алдың? Білмеймін, еркекке не айтсаң да қабырғамен сөйлесіп тұрған сияқты боласың. Тоқтатыңдар дауды. Тоқ. Ерте-ерте-ертеде қалмақ пен жоңғар қазақ жеріне шапқыншылық жасаған кезде біздің жігіттеріміз бірге қимылдап елді аман сақтап қалған. 1986 жылы
билік басына өзге ұлт өкілі келген кезде жігіттеріміз тағы да бірге қимылдап елді аман сақтап, мына заманда қазақтардың саны аз, 16 миллион жігіттер тағы бір қимылдасақ. Иә, қыздар, жауымызды сыртынан болжағанша бетпе-бет жүздесіп фигураларын көрейік. Шақырыңдар оларды. Еркек деген осылар. Алданға қарсы тұра алатын қайсың бар? Мен. Жоқ, сен түсінбедің. Алданға қарсы тұра алатын қайсың бар? Біз. Сендердің оған шамаларын жетті. Динара Сарбас жетті. Жекпе-жек, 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 жекпе-жек. Мынау үстіме құласа өлемін ғой. Далада өлгенше алданның астында өлген артық. Қалай ойлайсыңдар? Кім мықты? Мықтысын білмеймін. Сейтжан сұлу. Жоқ, Алдан сұлу. Жоқ, Сейтжан сұлу. Жоқ, Алдан сұлу. Жоқ, Сейтжан сұлу. Бәрінен де сен сұлу, өзгеден де сен сұлу, өзім сүйіп ұнатқан. Бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Шырақтарым Омыраға келді. Ақсақал Омыраға келдесе неге келмеске? Бірақ алды мен бір мәселенің басын ашып алайын. Жігіттер, осы біз қыздар кір жуғанда, сендер жігіттер араласпайсыңдар. Біз қыздар тамақ пісіргенде, сендер жігіттер араласпайсыңдар. Біз қыздар дүниеге ұрпақ әкелгенде, сендер жігіттер араласпайсыңдар. Ей, осы... Ой, осы қыздар бір кубок алайын десе, неменеге араласа қаласың ба? Екінші мәселе. Қыздар, еркектің шаруасына әйел араласпайды дейді. Сол аяқ болсын. Жігіттеріміздің қалағаны кубок екен. Бірдеңенің басын білетін шығар алсын. Өйткені олар біздің еліміздің азаматтары емес пе? Еліміздің қорғандары емес пе? Ұлтымыздың намысын биікке асқақтатар азаматтарымыз осылар емес пе? Ендеше халайық, азаматтарымызды қошеметпен шығарып салайық. Ал сөз соңында айтарым. Кубок ұстау ер азаматқа жарасады. Бірақ кубок ол зат. Ал зат үйде шаң баспай тұруы керек. Сондықтан да жігіттер, әйелдің шаруасына араласпаңыз. Құрметті көрермендер, сіздер ойлап отқан боларсыздар. Ұлдар емес командасы республикалық жоғарғы лигада қалай ойнап жүр деп. Ендеше, сіздердің күдіктеріңізді сейілту үшін біздің команданың әзілін жазатын авторды ортаға шақырамыз. Апа, бата беріңіз. Сіздер жолыққанда жолдарың болсын. Әумин. Әумин. Рахмет, апа. Мен тоқтаңдар. Айтатын әнім бар. Ой, жан, я жан, сәуірі дейі. Ой, жан, я жан, сәуірі дейі. Қайықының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 ы
бұр екен, кәндәу тұр екен, шаның атты Путинке екен, ұршыреген еуырын. Йоу! Қазақстан, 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 қазақстан
Мінекей, өзі тапсырмасымен ұлдар емес көрген командасы өз тапсырмаларын аяқтады. Енді ортаға сіздердің қошеметтеріңізден барлық команды шақырамыз. Аяса Шымкент, Алға Ақтөбе, Ақтөбе облысы және ұлдар емес Қарағанды. Қағаз бойынша айта берейік. Аяса. Бес. Бес және бес пай. Ұлдар емес Қарағанды. Алты және бес. Және Алға Ақтөбе. Бес, алты. Ең соңғы қорытынды. Ұпай саны бойынша 20 ұпаймен 3-ші орын Қазақстан кинодағы республикалық жастар қоғамдық бірлестігінің жоғарғы лигасы бойынша финалдық сайыста өнегелі өнер көрсетіп 3-ші орын атағына ие болған Аяса Гвен командасы. Жалпы ұпайы 23.4. Екінші орында Алға Ақтөбе. Және жоғарғы лига чемпион 2007 ұлдар емес Қарағанды. Құрметті мерекелеріңіз құтты болсын. Қазақша күмен ойындарында кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сау саламатты болыңыздар.